теңдеуді шешіңіз дейді. Бергендерін жазбайық. Косинус x қосылған y-гіміз тең 1. Косинус x салынған y-гіміз тең минус 1. Дербес жағдай. Яғни бізде x қосылған y-гік бізде 2 pm болады. Екіншісінде x салынған y-гік минус 1-де pi қосылған 2 pk деп алайық. Енді оң жағын оң жағына қосамыз. Сонда 2x шығады екен. Pi қосылған 2 pn қосылған 2 pk болады екен. X бірміз сонда шығады екен 2 бөлсек. Pi бөлінген 2 қосылған pn қосылған pk болады екен. Енді әкелімізді бірінші теңдеудің орнына қойсақ x-ның орнына. X-ның орнына pi бөлінген 2 қосылған pn қосылған pk қосылған y-тен 2 pn деп тұр. Ен сол жағын өткізетін болсақ, y-гіміз тең минус pi бөлінген 2 қосылған pn алынған pk болады екен. Көрдіңіздер ма? Y бір шықты. Сонда біздің ізделінген 2 жауабымыз шығып тұр. Көрдіңіздер ма? Міне ізделінді 2 жауабымыз шықты. Яғни 2 жауапты реттеп жазатын болсақ, мына жерден x бірі қараңыздар. Біз қызылмен көрсетіп берейін. X біріміз былай шығып тұр. Pi бөлінген 2 болады. Pi-ді жақшаның сыртына шығарсақ, ең қосылған қат шығып тұр. X біріміз. Y бірміз мына жерде шығып тұр. Минус pi бөлінген 2 болады да, pi-ді жақшаның сыртына шығарсақ, n алынған k деген біздің екі жауабымызда шығып тұр. Балалар түсінді ғой. 15-ші теңдеулер жүйесін шешіңіз дейді. Берілген жазақ. Тангенс x қосылған тангенс y тең 1. X қосылған y-гіміз тең pi бөлінген 4 екен. Біріншіден біз y-ді түрлендірейік. Сонда pi бөлінген 4 алынған x болады. Екінші орнына қояйық. Тангенс x қосылған тангенс pi бөлінген 4 алынған x екен. Тең бір енді формуламен шық. Тангенс x қосылған тангенс pi бөлінген 4 алынған тангенс x 1 қосылған тангенс pi бөлінген 4 тангенс x-ті формуламен ашамыз. Тең бір. Тангенс 45 градуста мәні неге тең бізде? 1-ге тең 1 алынған тангенс x болады екен. 1 қосылған тангенс x тең 1 екен. Көрдіңіздер ма? Енді ортақ бөлімді келтірейік. 1 қосылған тангенс x деген ортақ бөлім бізде. Енді бұл жерге 1 қосылған тангенс x жазайық. Енді қараңыздар. Бұнда тангенс x қосылған тангенс квадрат x қосылған 1. Көрдіңіздер ма? Қосылған 1 болады да. Алынған тангенс x тең 1 екен. Екеуі қайтеді. Екеуі қысқарады. Пропорциясы қалай болады екен? Тангенс квадрат x қосылған 1 тең 1 қосылған тангенс x. Сол жағын өткізетін болсақ қараңыздар. Тангенс квадрат x алынған тангенс x тең 0. Тангенс x-ті жақшаның сыртына шығаратын болсақ, жақшаның ішінде тангенс x қосылған жоқ алынған 1. Тангенс x алынған 1 деп шығады екен. Қазір көрсетіп жіберейік. Алынған 1 тең 0. Сонда бірінші тангенс x тең 0 шығады екен. Екінші бізде тангенс x тең 1 шығады екен. Енді осы тангенс x тең 0 x тауып аламыз. Сонда біріншіден жауаптарды енді қызылмен жазайын сіздерге түсінікті болу үшін, ия. X бізде де 0 болатын, бізде pn. Pn-ді әкелімізді мына жерге қоямыз. Бұл x1 болса, енді y1-ні табады екенбіз. Pn-ді қойсақ pi бөлінген 4 алынған pn деген жауап шығады екен. Яғни қараңыздар, pn және pi бөлінген 4 алынған pn деген жауап шығады екен. Екінші бізде x тең бұл жерде pi бөлінген 4 қосылған pn деген екінші жауап шығады екен. Екіні де әкелеміз тура осы жерге қояды екенбіз. Сонда y2-іміз тең болады екен. Pn минус pk деген шығады екен. Жер қамен өрнеп тұрайықшы. Бірінші немен өрнеп тұрайық, екінші қамен өрнеп тұрайық. Сонда орнына былай қояды екенбіз. Pi бөлінген 4 алынған дегенге алынған pi бөлінген 4 алынған pk болып кетеді екен да. y2-іміз тең минус pk шығады екен. Яғни жауабын реттеп жазатын болсақ, pi бөлінген 4 қосылған pk содан минус pk болып жазылады екен. Балалар түсіндіңіздер ғой. Біз деген жауаптар шықты. Міне көрдіңіздер ғой, иә. 20-ші есеміз теңдеулер жүйесін шешіңіз дейді. Берілген жазық 4 синус x алынған косинус y тең 2. Синус x алынған косинус y тең 2-ден 1 екен. Алатын болсақ 4x-тен оң жағын оң жағын аламыз.
4x'ten sinüs x tasaq 3 sinüs x boladı eken. Alsaq ekeu qısqaratı da 2 alınğan 2'den 1 eken. Yağni sinüs x degenimiz 2'den 1 çıxadı. 2'den 1 dakilimiz de nötenden orna koyaq. Sonda 2'den 1 alınğan cosinus y ten 2'den 1. Minus cosinus y ten 0. Cosinus y ten 0 eken. Bu yerde 2'den 1'de biz çıxarudu bilemiz. Minus 1'den en dərəcəsi boladı. Pi bölüngen 6 qosılğan pi n. Ekincisi bizde yert 0 bolatını bizde pi bölüngen 2 qosılğan pi n deyip yazılı gerek eken. Ütkene cosinus neden 1 0 minus 1 0 bolup ketet. Sol kezde pi n bolup yazılı gerek. Bu yerde 2 yok bizde pi n bolup yazılı gerek eken. Sınıqta qoyaq balalar.